Толассыз түсірілімдер мен гастрольдік сапарлардан қолдары босамайтын өнер өкілдері балаларына уақыт таба ма? Отбасылық форум ұйымдастырып жүрген Айнур Ильясова болса, дәл осы мәселеге келгенде қиналатынын жасырмайды. Айтыңызшы, осы өнерде жүрген адамдар шығармашылық пен бала тәрбиесін теңдей қалай ұстауға болады? Мысалы үшін менде лайфхак бар, я? Әрине мен күні бойы бос болмаймын, анда мында жүгіріс, бірақ балаға қарамай қою, я болмаса баламен мүлде ойнама ондай жоқ. 20 минут күніне балаңа бөлсең, сол күні бойы сен онымен уақыт өткізгенмен тең дейді. Айнур Ильясова тығыз кестесіне қарамастан ханшайымдарына уақыт табуға тырысады. Ал бүркіт бала тәрбиесіне келгенде аса мұқият болу керек деп отыр. Әнші тіпті бүлдіршіндерін қасынан бір елі тастамайды екен. Жұлдызды әке ретінде айтыңызшы, өз балаларыңызға қаншалықты көңіл бөлесіз? Енді әрқашанда біз балалармен, мен де гастрольдік сапарда ғана жүрген кезде балдар тастап кетеміз, ал басқа уақытта біз үйдеміз, немесе бір жаққа шығамыз. Әйелім енді паркке барады, жаңағы оны енді паркке бармаймын. Мен олармен дүкенге барып келемін, немесе шетелге шығып келеміз, көлге шомып келеміз, сондай бассейнге барамыз. Мен мысалға спортзалға баратын болсам, спортзалға да алып кетемін екі баламды. Арман Юсупов жас болса да бала тәрбиесіне ерекше мән береді. Жуырда екінші мәрте әке атанатын блогер балақайларға бөлінген уақытты пайдалы жұмсау керектігін айтады. Біз білеміз, сіз енді жас әкесіз, инстаграмда да көріп жатамыз. Ал жұлдызды әке ретінде айтыңызшы, бала тәрбиесіне көңілді қалай бөлесіз? Мәселен, сіз үйде күні бойы балаңызбен отырып, жұмыс жайлы ойласаңыз, одан ешқандай пайда болмайды. Сондықтан бастысы балаға көбірек көңіл бөлу. Ғаламтор жұлдызы Дана Есеева баланың ығына жығылып, дегеніне көнсеңіз ұтыласыз деген пікірде. Бірақ болмайды деп мүлде тыйып тастау да дұрыс емес дейді көп балалы ана. Мен өзімді қатал деп санаймын да, қатал ана деп санаймын. Өйткені бір не беремін да, бостандық беремін, бірақ бір шектер қоям. Ар жағында бір шектер бар, одан өтуге болмайды деген. Енді әрбір бала бірдемені сұраған кезде бермесен жылайды, истерика көтереді дейді. Бірақ егер де өз сөзінде тұрсан, бермейім десең, бермесең, сонда екінші рет оны істемей қояды ондай нәрселерді.